Грузияда халықаралық әскери оқу-жаттығу басталды. Осымен 4-ші рет өтіп отырған шараға қатысушылар қатар артқан. Бұл жолғы жарыста Грузия, ақш, Германия, Армения сынды 12 ел әскерлері бас қосты. Оқу-жаттығудың ашылу рәсімінде жиналғандар назарына американдық, неміс және грузия әскерлерінің әуе десант операциялары ұсынылды. Оқу-жаттығу тамыздың 15-інде аяқталады. Біздегі серіктестіктің басты мақсаты өңірлік қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Грузия үшін мұндай оқу-жаттығулардың маңызы зор. Осындай шаралар қарулы күштеріміздің өзара тәжірибе алмасып, әлеуетімізді арттыруға, НАТО стандарттарына сай болуға мүмкіндік береді. Құрметті сарбаздар, сіздер осындай оқу-жаттығуларға қатысу арқылы елдегі тыныштық пен тұрақтылыққа кепілдік бересіздер. Бұл тәжірибе шынайы соғыста қолданылмай, әлемдегі бейбітшілікке себепші болуға жарасын.